улуу аталык кагууга. Сол сөздөр ар бир адамдын жүрөгүнө суук боздой болуп тиелдир. Неге десе, сосу кан түтөгөн кагууга йыллары неше бир адамдын бактысын бузду. Неше саби ата-анасыз калды. Аналар аулетлерин жойдулар. Миллионлаган яз аскерчилер жанларын курмандык этип бердилер. Мунадан калганлары болсо, каты яраланып, сакат болуп жүрөктөрүнө кайтты. Сол кан түтөгөн жылларда элимизди, юртумузду фашисттердин шапкынлыгынан коршолоп, батырлерше согушкан жигитлерибиздин бири Хусейн Бирабасов. Кагууга басылганынын биринчи күндөрүнөн алып, военкоматтан аскер чакыруумун, яз жигит душпандан элин, юртун сакламага деп кагууга кетеди. 25 ясына толур толмас аскерши өзүндө яз жигитлер менен бирге яудан элин босатар үчүн икон күрөс бардырады. Хусейн агайдын өткөн жолдору акында Комекеи Босап, онун улу Обекир Бирабасов эскерүүлери менен бөлүшөт. Биз өзүбүздүн берүүлерибизди Улуу Аталык кагуугадын катнашуучулары акында ийе эскерип көрсөтүүлөрүбүздү азырлайбыз. Сиздин атаңызда сол кан түтөгөн кагууга жылларында өткөндөрдүн бири болот. Вот сиздин эсиңизде кайда эскерүүлөр кандай? Биринчи сап болуңуз келгениңизге сиз накылыкта үлкөн эс бересиз. Сол кагууга катнашкан адамдардын акынын газетен да окуйбуз, телевизордон көрөбүз. Мен акам ал да сол түтөгөн кагууда катнашкан. Сонда биздин ауылдаштар, кайынбызым, куралдаш, ал эркек адамдар кагууга барган адамдар орун бирге болуп ал да кагууга кеткен. Кагууга баштаган заманда сол биринчи күндөн кагууга кеткен через военкомат по призыву. Кагууда кутулган 1946 жылда. Кагуудан сонда бир жыл неде Бендердимизде, Бендерде, Сорда, Нардын частын, военный частын ар, передали МВД-га. Сор, энди бир жыл калгандан соң сонда зачисткага катнашкандар. Сейит Баталулу Хусейн Бирабасов 1916 жылдын 20 майында Адылхалк аулунда тууган. Бар ауыл балаларындай болуп, ауыл мектебин бүтүргөн, соң Эркин шаар поселогунда орнашкан ауыл хозяйство техникумуна түшөдү. Аны бүтүргөндөн соң колхозда кулук этип баштайды. Кайсы жерде болсо да, ким менен иштесе да, Хусейн Бирабасов ар дайымды өзүн тек ийги жактан көрсөткөн адам болгон. Акам бек кулукчу адам болгон. Деди районный звенода болсун, кайдам колхозда, совхозда болсун. Кагуудун алдында 1940 жылда акамды выставка Москва выставкага катнашкан, выставкада катнашкан. Ну, үйгө кол коюп кеткен үчүн. Кан түтөгөн кагууга жылдары кагууга катнашуучулардын кайда тек акетпеди. Кеше күндүз угурсуз фашисттерден элин коршолоп, жигитлерше согушкан аскерчилерибиз уйкудун, ачлыктын, арганнын талганын эмне экенин билмей согуш бардырдылар. Олардын басларында тек бузгунчулардын шапкындыгынан элимизди коршолоо деген ой турду. Сол жылдарда соо такым миллионлаган аскерчилердин ичинде бир аулдан чыккан эки ногай бири-бири менен расар деген ой стрелковый ротанын командири Хусейн Бирабасовдун эсине түсүнө эмнеген эди. Гускидугада өткөн согуштарда катнашкан убакытында Аллау Тааланын өмүрү менен Хусейн агай өз аулдасы Сепер Дербишев менен расады. Сонда кагууда биздин аулдан Дербишев, Сепер Баранбаевич деп экөөлөрү сонда расскан. Анау танкист, анау командир стрелковой роты автоматчиков артынан келип кушаклаган, аны Сепер айтады. Акаң артынан барып деп кушакламайды. Сыгып сыламан и деп колдорумдун эсинде. Росте, что это такое деп, ну, с возмущением дейтесин деп. Сомен деп барып караган заманда кушакласып тийди. Кишкенекей аулдан икон Курскуйдуга да расчакты ким ойлонгондо экөөлөр расскан. Үстүндө дейди ана плащ палаткасы умурабында. А былай өзү дейсе былай туз чыккан дейди ушу нар. Сондай бек көп аш кабгадын ичинен чыккан бир кишкенекей передишка деп айтылам зат бир заманга расып сол токтогон заманда экөөлөр расады.
Курский дугада кауга эткен уақытында Хусин Бирабасов каты яралы болып госпитальге түседі. Мунадан соң аскершиди 1944 жылда резервке ибередилер. Эм ол өз юртына келеди. Тек Ясаде саулыгынын мысалыгына да карамай өз өлүмдө ислеп баслайды. Кыйын заманда да неде Николаевск деп селода областной центр болгон по подготовке воинов к войне Ясадемдерди азырлаган. Сонда анау күндөр болуп неде курсы деп айтылады. Курсы да со Ясадемдерди кабыл азырлаган. Сонда уже өзүн неткен заманда, аяк сүмүнген заманда дагы да кайтарам кеткен кабыл. Узак 4 жыл бойуна созулган кабылдан соң эң уу күнүндө уйкулады. Ама өзүнүн тууган, өскөн юртуна кайтканда да, тынычлы жашоонда да Хусин Бирабасов эки колун салып отурмады. Неге десе, өз жеринде көп этле кулуктар саклайт анеди. Кайсы жерде болса да, ким болуп эстесе да, Хусин агай ногайда айткандай, тастан суун чыгарып билген адам болгон. Кабылдан соң кулукка түшкөн, кулук эткендер неде Заужикава деп, Орджоникидзе, не, Владикавказ Северная Осетияда окуган институтта 2 жыл ондан келип колхозго кол эткен. Колхоз имени Булгайна деп бар эди алдын. Алака уулу, Шабаза уулу, Адыха уулу со бир кубан халк бир колхоз эди. Сонда зам председателя пожеватного услуг кол эткен. Пенсияда этке жок акам. Но все равно ага алдын берле таанеди. Персональная пенсия местного значения деп. По решению обкома, бесполкома. Сондай беріп, наған жібергендер, мені бұлайда сөйлеуге ПМК сұрышты деп, ауылдың шетіндегі, соны құрма деп. Көтіріс қолышқы, ақам, кіммен жама көуіна зөле бар, неде, тоғайдан, ну, тоғайға байға барған, өзі мұндан, адыға білден, екеулері сол яс бала болып, ол, инструкторлардан соң бірге құрылып келдер. Сол ПМК-да көтер аяғынан басына нар әдімдер жиып құрғандар. Ну, өкінішке 57 жасында сол бірге құрылып отырып, неде ПМК-да құрғаннан соң қалғана қамыды. Қауғада батырлерше күресіп, өз егітлігін көрсеткен, юртына қайтқанда да қайдай құлық сүйер адам болған ақында оның разылық хатлары, орденлері, медальлері шатлайды. Екі көзі ясқа толған Хусиннің ұлы Әубекир атасының медальлерін, хатларын бірінен соң бірін қолына алып ескереді. 48 минутта мына бір медаль за трудовой отличие деп берілген. Екіншісін берген 66 минутта, уже совхоз болған заманда. Қауға заманда Курский дугада соғыста болған. Курский дугада міне сондан хат бар, музей. Курский дугадың несіл музейінен орып Курска. Ақамға мынадай келгені қағыт шақырып, қауғадың артынан айтыңызға деп мынадай міне приглашение келеді ақамға. Но, к сожалению, барлығы жоқ. Өкінішке барлығы жоқ, не десем. Құлық-құлық деп, құлықтан копиясын еткенмін. Құлық-құлық деп, онда бара алмай қалған. Оның артынан айтқан әділдер көтірі. Ондай честный коммунист көтірі. Яшамызда көркі жоқ біз деп, міне солай халық сөйтіп айтқан еді. Менің ойымша міне қауға ақында әрбір ескеру, әрбір хабарлау ол жүректерде үлкен яра қалдырады.
Өсіп келе жатырған яс өспірге де ол үлкен көрім болмаға керек деп сенемін. Сіз міне өзіңізден, міне сіздің артыңызда өсіп келе жатырған яс өспірге бүгінгі күнде не сәт сағындырыңыз? Міне праздниктерде, особенно со 9 майда алдында, мен ана оқып келген соң сол уже яс адам болып яшауды аңлаған заманда ақамды бір праздникте де қалдырған жоқпын, қастарында сол теңдерін сыйлап жүргенмін жыл сайын. Айтайым затты, ол қауғады еңген әдемдер, бізім қыралымыз, ол фашист еңген әдемдер, мен бек егіт әдемдер деп саямын, олар әсте тұрмайыры деп саямын. О затты мен ойланымын, саулай бізде, менен үстінде балалар бар, айдым әнте үстінен яслар, балаға қақы тұрысты, оны әсінде тұрысты ба керек, оны сыйламайыры көрді, яшайтан әдемдерді, үргіндерді әсінде тұрысты ба керек деп ойланымын. Біз болсақ, дүниенің үстінде яшайтаған ар бір адамға қауға азабының не екенін білмей, Алла Тағала оны екі айландырып көрсетпесін деген сағынамыз. А біздің бүгінгі ярық, таза, еркін яшауымыз үшін біз бар қауға қатысушыларына өз разылығымызды білдіріп, олардың алдында басымызды иеміз.